Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы көрсеткіштер. Бұл төмендегідей жоспармен жүзеге асады. Көрсеткіштер мен адрестер, көрсеткіштер және функциялар аргументтері, жолдарға көрсеткіштер, көрсеткіштер мен массивтер, көрсеткіштерге көрсеткіштер және адрестік арифметика. Жалпы көрсеткішті айтып тоқтамас бұрын, біз мынадай дүниені ойланайық. Мәліметтер қайда сақталады? Мәліметтер жадыда сақталады. Жадының сегменттерге бөлінетінін білеміз. Әрбір сегмент ұяшықтар жиынтығынан тұрады. Ал ұяшықтарға қатысты айтатын дүние, ұяшықтар адрестеледі. Адрестер қалай көрсетіледі? Адрестері екі бүтін санның жиынтығы ретінде. Яғни бірінші сегменттің номері, екінші сегменттің басынан бастап ығысу санымен. Яғни сегменттің басынан бастап, 0-ші номермен басталады, 0-ші номерден бастап, неше байтқа жылжыған кезде ізделінді мәнді алатынымызды көрсететін болады. Сондықтан, көрсеткіш дегеніміз не, адреске қатысты әңгімеге бірінші сұраққа тоқталайық. Көрсеткіш дегеніміз не? Көрсеткіштер дегеніміз де айнымалы, бірақ бұл басқа айнымалардың адресінен тұратын айнымалы. Яғни қандай да бір бүтін санды айнымалыға орын бөлігізіп осыған дейін int a дейтін болсақ, онда a айнымалысына бөлінген жадыдағы орынның адресін меншік дейтін айнымалы ол көрсеткіш болады. Ұяшықтардың нақты адрестерін қолдану үшін арнайы операторлар қарастырылған. Амперсант ұнарлық операторы объектінің адресін береді. Мысалға, s деген int типті айнымалы болатын болса, p-ға s-ның адресін алып меншіктететін болсақ, онда s ұяшығының адресін p айнымалысына меншіктейді, немесе p айнымалысы s-ға сілтейді деп түсінетін боламыз. Сол секілді жұлдызша ұнарлық операторы көрсеткішті сипаттауда қолданылады. Жалпы көрсеткішті сипаттауда қолданылады. Жалпы көрсеткішті адрес сақталған ұяшықтардың тобы деп те айтуымызға болады. Көрсеткіш бұл операторды қолданғанда, жаңағы жұлдызша операторын қолданғанда, осы көрсеткіш сілтейтін объектіні беретін болады. Мысалға қарастырайық. Мысалы, x, y бүтін, p бүтін мәнге көрсеткіш болсын. Олай болса, x дегенім 10, y дегенім 5-ті инициализатты дайтын болса, және A 10 элементтен тұратын массив болып сипатталсын. Онда бүтін мәнге көрсеткіш P-ны аламыз. Ол int жұлдызша P түрінде сипатталатын болады. Жоғарыда айтып өттік, жұлдызша ұнарлық операторы көрсеткішті сипаттауда қолданылып тұр. Сол секілді P айнымалысы, оған дейін сипатталып ішіне 10 мәні тағайындалып қойылған X айнымалысының адресін алып тұр. Осы адрес алу операторы арқылы p айнымалысы x-ке сілтейтін болады. Сол секілді y-ке енді p-ның y-ке p қарап тұрған орында p қайда сілтеп тұр? P x-ке сілтеп тұр. X-те не тұр? X-те 10 тұр. Ал y-те не тұрады? 5 мәні тұрған болатын. Енді y меншіктейді жұлдызша p-ны десек, біз мынадай бұйрық беріп тұрмыз. Y-ге P сілтеп тұрған орындағы мәнді меншіктет деген ұғымды білдіреді. Яғни P сілтеп тұрған орын X 10 болғандықтан Y-ге 10-ды меншіктетеді. Енді жұлдызша P тең 10 дейтін болсақ, P 0 дейтін болсақ, бұл ешқайда сілтемейтіндігін білдіреді. Сол секілді P айнымалысына адрес алу A 0. Яғни P енді A массивінің 0-ші элементіне сілтейді деп айтылады. Ин жұлдызша P сипаттамасы P өрнегі бүтін типті мән дегенді білдіреді. Жұлдызша P сипаттамасы, яғни P қарап тұрған орындағы мән дегенді білдіреді. Жұлдызша және амперсант операторларының приоритеті арифметикалық операторларға қарағанда жоғары, яғни одан бұрын орындалады деген сөз. Мысалға, егер меншіктейді жұлдызша p плюс 1 деген сөз p сілтеп тұрған орындағы мәнге 1-ді қосу дегенді білдіреді. Оны және нәтижесін y-ке меншікте деп айтады. Сол секілді жұлдызша p плюс 1, бинарлық операторды біз танимыз,
жылдызша П, яғни П қарап тұрған орындағы мәнді бірге арттыр деген сөзді білдейміз. П сілтейтін мән бірге арттырылады нәтижесінде. Сол секілді біз инкрементті плюс-плюс операторын білеміз, е? П сілтейтін мән, П сілтейтін мәнді бірге арттыр дегенде, мына жылдызша операторының, унарлық операторының приоритеті жоғары болғандықтан, алдымен П сілтейтін орындағы мәнді алып, соған бірді қосады. Ал операторлар солдан оңға қарайтын болғандықтан, на егер плюс-плюс постфиксті, яғни кейін жазылатын болса, онда п сілтейтін мән бірге арттырылу үшін мына жерде жақша қойылу керек екенін ескертіп кетемін. Көрсеткіштер мен және функция тақырыбына келейік. Көрсеткіштер мен функция тақырыбында біз өткен лекцияда да айтып өттік. Көрсеткіш функцияның аргументтері көрсеткіштер болады. Яғни, естеріңізге түссе мінекей. Мындай бір функция қарастыратын болсақ, сыбап, екі айнымалының мәнін алмастыратын. Шақырған функцияның айнымалысын шақырылған функция денесінде отырып өзгерту мүмкін емес. Оны орындау үшін көрсеткіш берген дұрыс. Яғни, функцияға берілетін аргументтердің мәнін берудің орнына адресін беретін болсақ, онда сыртқы айнымалышы үшін бөлінген орынның адрес алғылы жұмыс дегендіктен, ішкі программаның жұмысы аяқталғанда жергілікті айнымалылар өшірілгенмен, сыртқы айнымалылардың адресі бойынша жасалған орындағы өзгерістері сақталынып қалады. Мысалға, сыбап айнымалын көрейін. Жұлдызша PX, яғни PX айнымалысының адресін алып барып тұрмыз. Ал мына T жергілікті айнымалы. T-ға сол жұлдызша PX деп тұрғанымыз, PX адрес бойынша тұрған орындағы мәнді меншіктет деген сөз. Ал PX адресі бойынша тұрған орындағы айнымалыға PY тұрған орындағы мәнді ауыстыр деп тұрмыз. Олай болатын болса, жаңағы сыртқы айнымалылардың мәндері өзгереді. PY-ге мына ішкі жергілікті айнымалы тының мәні меншіктеледі. Демек, сыртқы айнымалылардың адресі бойынша сілтенгендіктен, сол орындағы мәндер өзгергендіктен, біздің функциямыз ешқандай мән қайтармайды, бірақ өзгеріске сыртқы айнымалылар ұшырайды. Жолдарға көрсеткіштер. Жол деп отырғанымыз символдық массив екені бәрімізге белгілі. Соңғы элементі жолдың соңы символы болатындығы да белгілі. Жолға көрсеткішті сипаттау инициализациялау тәсілдері бар. Мысалға, PSTR ол массив ретінде сипатталмаса, онда көрсеткіш ретінде сипаттап, соған тырнақшаға алып мәнді меншіктетеміз. Немесе бірден инициализациялаймыз, немесе көрсеткішті сипаттап өтеміз, жолдық тұрақтыны бірден мына жолға меншіктетуге болады. Өйткені ол массив. Мұнда PSTR көрсеткіші құрылды, осыған осы жолдың бірінші символының адресі меншіктеледі, ал жол арнайы кестеге енгізіледі. Көрсеткіштер мен массивтер. Массивтің атауы ол тұрақты көрсеткіш екенін білеміз. Массивте АИ И деп отырғанымыз массивтің элементіне сілтейтіні белгілі, инч элементіне. П көрсеткіші надай болып анықталсын. Инч жұлдызша П, яғни бүтін мәнге көрсеткіш. Онда П меншіктейді адрес алу А0 немесе А массивінің 0-інші элементіне сілтейтін П көрсеткіш болып шығады. Немесе П А0-іншінің адресін алады деп аталады. Мысалыға, егер X меншіктейді жұлдызша P дейтін болсақ, онда X айнымалысына A0-дің мәні көшіріледі, өйткені P A0-ші элементке сілтеп тұр. Жалпы C, C++-тың өзге тілдерден ерекшелігі мұнда көрсеткіштерге амал қолданылуы болады. Біз адрестік арифметиканы кейін тақырыпта қозғаймыз, бірақ мына жерде қолданып кетейік.
П деп тұрғанымыз көрсеткіш, ал П-ға бірді қос деген жағдайда, онда келесі массивтің элементіне сілтейтін болады. Яғни П бұрын 0-ші элементке қарап тұрса, енді А-бірінші элементке сілтейтін болады. Бірді қос деген кезде бұл массивтің элементінің типіне сәйкес байтқа секіреді. Бұны адрестік арифметикада тағы да тоқтайтын боламыз. Сол секілді P плюс E дейтін болсақ, онда P int типті айнымалыға 4 байт, 4 байт бөлінеді десек, онда P плюс E деген жағдайымызда P 0-ші элементке қарап тұрған жерінен оған E көбейтілген 4 E байтқа секіріп, E-ші элементке сілтейтін болады. Сол сілтенген элементтен P плюс 1 нау өрнек болатын болса, осы өрнектің мәні көрсеткішті жылжытқаннан кейін барып жақша тұрғандықтан на жұлдызша дейді. Бұл жұлдызша нені білдіреді? Нау бірінші элементке жылжитын болғандықтан, а бірінші элементтің мәні деген түсінікті береді. Сол секілді E-ші элементке жылжытсақты, ал егер мына жерде жақша болмаса, онда P сілтеп тұрған орындағы мәннің үстіне бір қосылар еді. Осыны ескереміз. Приоритетін, унарлық операторлардың приоритетінің, арифметикалық операторлардың приоритетінен жоғарылығын ескереміз. Көрсеткіштерге көрсеткіштер. Жалпы, C, C++ та көрсеткіштерге көрсеткіштер ұғымы бар. Бұны қалай түсінеміз? Көрсеткіштерге көрсеткіштер деген ұғымымыз адресті меншіктейтін айнымалы деген сөз. Яғни, айнымалының өзі көрсеткіш, соның мәнін меншіктейтін айнымалы көрсеткішке көрсеткіш болып қабылданады. Оны сипаттау үшін қос жұлдызша қатар жазылады. Мысалға, int жұлдызша жұлдызша PPX дейтін болсақ, бұл көрсеткішке көрсеткіш болатындығын білдіреді. Яғни, басқа көрсеткіштің адресі сақталатын көрсеткіш болып табылады. Мысал үшін, EX дегеніміз бүтін мәнді айнымалы болсын, ол 12 инициализацияланған болсын десек, онда int жұлдызша PX дегеніміз бұл осы EX-тің адресін меншіктейтін айнымалы көрсеткіш бола алады. Ал 2 жұлдызша қоятын болсақ, PPX деп, бұл көрсеткішке көрсеткіштің адресін алады деген ұғымды алуға болады. Және сол секілді бірнеше дәрежелі көрсеткішке көрсеткіштің көрсеткішін алатын болсақ, 3 жұлдызша қойылатынын аңғарып тұрмыз. Меншіктелу реттерін көрейік. PX дегеніміз көрсеткіш болғандықтан, бұл X бүтін мәнді айнымалысының мәнін меншіктетуіне былай жүзеге асады. Ал осы PX көрсеткіштің адресін меншіктейтін айнымалыны PPX деп сипаттағанымыз белгілі, онда оған PPX меншіктейді. Адрес алу PX деп сипатталуын міне заңдылығын аңғарып тұрсыз. Сол секілді көрсеткішке көрсеткіштің сипаттамасын көріп тұрмыз. Сонымен кез келген деңгейде көрсеткішті C, C++ та құруға болады. Адрестік арифметика. C-де көрсеткіштерге екі математикалық әрекетті қолдануға болады. Қосу және азайту. Көрсеткіштегі кезгелген бүтін санды қосу және алу арқылы екі арифметикалық әрекетті. Сол уақытта көрсеткіштің мәні сілтеп тұрған мәнінің мәніне бөлінетін орынға көбейтілген байтқа жылжитын болады. Ал азайту, азайту барысында өте мұқият болу керек. Өйткені ол өзіне дейінгі өзі типтес мәннің соншама байтқа жылжиды, егер ол жердегі мәннің мағыналы болуы үшін сіз белгілі бір принципте жұмыс жасауыңыз керек. Көрсеткішке бүтін санды қосқан кезде соншама байт яшыққа жылжиды. Кешіріңіздер. Көрсеткіштен бүтін мәнді шегеруге де болады. Бұл жағдайда ағымды яшықта тұрған көрсеткіш солға қарай көрсетілген шамаға жалғасып, сондағы элементке сілтейді. Бір көрсеткішті екінші көрсеткіште шегеруге болады. Бірақ бұл шегерген кезде массивке қатысты қолдануға болады. Бұл олардың арасындағы элементтердің санына тең болады. Массивте бірдей типті элементтердің болатыны белгілі. Олай болатын болса, массивтің
сілтеп тұрған бір көрсеткіштен екінші көрсеткіштегі мәнін шегерген кезде арасында неше элементті аттағанын білдіреді. Егер әртүрлі типті көрсеткіш қарастырылса, олар әртүрлі массивке сілтесе, амал орындалғанда мағынасы абракадабра немесе мағынасыз мән қайтаратын болады. Көрсеткіштерді самыстыру амалы қолданылады. Бұл кішіне тең, тең, үлкеніне тең операторларының көмегімен салыстырылады. Нәтижесінде ақиқат немесе жанған мәндерін қабылдайды. Көрсеткішті шартты нүктерде қолдануға да болады. Бүтін типті айнымалыға меншіктетуге болады көрсеткішті. Көрсеткішті нөлмен салыстыруға да болады. Ол ешқайда сілтемейді ме деген сөзді білдіреді. Яғни басқа ешқандай объектімен байланыспағанын айқындайды. Нөлді кезгілген типті көрсеткішке меншіктетуге болады. Біз жоғарыда оған мысал қарастырдық. Көрсеткішті нәтижесі нөлге тең тұрақты өрнекпен салыстыруға да болады. Яғни өрнектің мәні нөлге тең болатын болса, онда ол айнымалда ешқандай мәнге сілтенбегендігін білдіреді. Көрсеткіштерді void типті басқа көрсеткішпен де салыстыру, көрсеткіштермен салыстыруға болады. Көрсеткіштерді сонымен қатар бір-бірін қосуға, бір-біріне бөлуге және көбейтуге болмайды. Жалпы бұл көрсеткіш тақырыбын практикалық жүзінде толығырақ талқылайтын боламыз. Және осындай сұрақтардың бағытында теориялық мәліметтеріңізді кейін көрсетілетін әдебиеттерден толықтырып, білімдеріңізді жетілдіріп, практика тақырыбында түсінбеген мысалдар талқылап келулеріңіз сұралады. Мынадай көрсетілген әдебиеттерді пайдаланыңыздар. Дәрісіміз осымен аяқталды. Тыңдағандарыңызға рахмет.